Биыл Армения экономикасы 7,3%-ке құлдырайтын түрі бар. Ең басты себебі COVID-19-мен оған қатысты қабылданған шектеулер. Табыс төмендеген соң тұтынушы сұранысы азайды. Бұл өз кезегінде өндіріс көлемінің едәуір қысқаруына әкелді. Экономикалық дағдарыстың кесірінен армян валютасын бағамы төмендеді. Ал елге тауарлардың біразы шетелден әкелетіндіктен бағаларды бірден қымбаттап кетті. Әрине, ең алдымен бұл жалақыға қарап қалған қарапайым халыққа ауыр тиді. Я могу сказать о подорожаниях. Азық түлікпен тұрмыстық тауарлар қымбаттағанын айтқым келіп тұр. Я не экономист. Өзім экономист емес, дәрігермін. Сондықтан бұл сұрағыңызға нақты жауап бере алмаймын. Бірақ күн сайын жағдай нашарлап жүрген анық. Әрі қарай не болатынын көреміз. Бүкіл әлемді жайлаған коронавирус пандемиясы Арменияға да ауыртиды. Ел қазынасында қаражат жетіспей отыр. Шығындар өсіп, кіріс мөлшері төмендеді. Туристер келмей, кезінде табысты болған кәсіпорындар салық төлемей жүр. Сарапшылардың айтуынша, келесі жылда ауыр болмақ. Ал биыл жылдың басында Армения экономикасы 9%-ке өсіп келген еді. Тұтынушылар болашаққа сенімсіздікпен қарап тұрғандықтан жылжымайтын мүлік нарығы мен құрылыс саласындағы жағдай нашар. Бұл бүкіл экономикаға кері әсерін тигізіп тұр. Кезінде армян драмының бағасы тұрақты болғандықтан халық ақшасын ұлттық валютада ұстаған еді. Енді әрине долларға аудара бастады. Статистикасын әлі білмейміз, бірақ 2008 және 2014 жылдары болған үрдіс қайталанды. Сарапшылардың айтуынша ушығып тұрған тағы бір мәселе жұмыс орындарының тапшылығы. Оған қоса біраз кәсіпорындар қызметкерлерін заңдастырмай жалақысын конверттерге салып төлейтін болды. В октябре мы увидели спад количества занятых. Қазан айында жұмыс орындары азайғанын байқадық. Әрі қарай не болатынын көрейік. Бәлкім бұл уақытша құбылу болған. Бірақ бұған сенім жоқ. Керісінше, бұл мәселелер ұзаққа жалғасатын түрі бар. Армения тұрғындарының көбісі экономикалық, әлеуметтік және эпидемиологиялық қиындықтарды елдегі саяси жағдаймен және билік жүргізіп жатқан реформалармен байланыстырады. Никол Пашинян жүздеген мың жұмыс орнын жапты, сондықтан Арменияда екі қолға бір күрек табу қиындап кетті. Ол жетімдер үйлері интернаттар мен екі туб диспансерді жапты. Онда тәжірибелі мамандар жұмыс істейтін. Олар індет кезінде талай жанды құтқарар еді. 2500 адам бұл аурудан қайтыс болды. Саны аз халқымыз үшін бұл тым көп. Экономические проблемы как-то коснулись вот вас, ваших знакомых? Наших знакомых, да. Ия, экономикалық мәселелер бүкіл халқа ауыр тиді. Мен әлі жұмыс істеп жатырмын, ал әпкемді қызметтен шығарып жіберді. 2019 жылы Армения экономикасын үлгі ретінде келтіреді. 8%-тік өсім көрсетіп, бұл көрсеткіш бойынша Еуразиялық одаққа мүше барлық елдерді озып кеткен еді. Сарапшылардың пікірінше 2023 жылға дейін елдегі жағдай сөйлетін түрі жоқ. Ернат Мелісұлы, Лаура Жүсіпбекова, Хабар 24, Армения.